біздің қымбатты көрермендер, мінекей жарнама уақыты да көзді ашып жұмғанша өте шықты. Енді тағы бір маңызды ақпаратқа тоқталайық осы аптадан бастап. Яғни мамырдың 18-нен бастап Нұр-Сұлтандағы бала бақшалар жұмысын бастады. Дәлірге айтсақ, бала бақшаларда кезекші топтар ашылды. Ал жаңа талап бойынша әр топқа ең көбі 15 баладан ғана қабылданады. Енді қазір елордамызда 94 мемлекеттік және 237 жекеменшік бала бақша жұмыс істеп жатыр. Енді ондағы санитарлық нормалар талаптарға сай ма? Баланы арнайы анықтама арқылы қалай қабылдайды? Әріптесіміз дәл қазір Әйгерім Есенәлі бас қаламыздағы бала бақшаның біріне барып бізбен тікелей қосылымға шығуға дайын тұр екен. Ендеше Әйгерім тікелей эфирге қоссақ. Кезек берейік. Әйгерім, қайырлы таң. Қайырлы таң әріптестер, қайырлы таң Гүлнұр. Енді мен бетпердемді шешейін. Негізі бетпердемен кіргізбейді бала бақшаға, бірақ енді тікелей эфирге былай тұрған дұрыс болмас. Әде сәлем деп қой. Жарайды, біз ұйқымызды енді ашып жатырмыз. Дәстүр бойынша мен баланы өткізейін, сосын сіздерге барлығын түсіндіріп берем. Бұрынғы дәстүр жоқ, себебі бұрын енді баланы өзің атана ішке өзі кіргізіп, өзі киімін ауыстырып беріп, мұғалімнен қолына табыстайтын. Қазір дәрігер бар, қажетті мұғалімдердің барлығы есік алдынан ғана күтіп алады. Сондықтан кейде бала жылап қалуы мүмкін. Кім ата-анасымен қоштасқысы келеді? Міне осылай әні көрінеді, бізге ішке кіруге болмайды. Дәрігерлер, педиатрлар баланың температурасын өлшейді. Сағат 9 болып, қазір 9-да есік жабылады, сондықтан мына жерде кезек болып қалып, кептеліс. Кептеліс болып қалып, байқап тұрғандарыңыздай. Мұғалімдер өздері осылай шығып, баланы кіргізіп алады әдетте. Бізге негізі кіруге болмайды. Міне біздің мұғаліміміз Гүлжан Сәрсенбайқызы. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Әде келді. Қалай ережелер өзгерген, сіздерге ауыр болып жатқан жоқ па? Жоқ, ауыр болып жатқан жоқ. Алдындағыдай қазір пандемия кезінде ата-аналар топқа дейін бармайды. Балалар тек жылап қалады, иә? Балалар жылап қалады, екі айда үйде отырып қалдық. Дәрігердің қарауымен кіреберісте күтіп аламыз, қабылдап аламыз. Жақсы, күн болсын. Жақсы, рахмет. Қазір мынаны шешіп белдемшесін кигізе саласыз. Жақсы. Әде? Мен қызым жылап қалмай тұрғанда мына жерден қашып кетейін. Шын мәнінде негізі карантин кезінде оңай болған жоқ, себебі балалар күні бойы үйде ата-анасының жанында үйреніп қалды. Одан кейін енді балабақшаға қайта келе бастағанда ерте тұру да қиын, және ата-анасымен қоштасу қиын. Алғашқы кезде мына жерде кәдімгідей үлкен эмоционалды көрініс болып жататын. Мен де жаңа қорқып едім, менің қызым жылап қала ма деп. Жоқ, камераның алдында өзін жақсы ұстады. Негізі қазір осы жерде педиатр күтіп алады, ана көріп тұрмыз, терезеден баланың тамағын тексереді және тепловизормен температурасын тексеріп алады. Жалпы мұғалімдер және барлық жағдайын тексеріп, ішке кіргізіп, сағат 9-да таңғы асы бәрі әдеттегідей. Тек ата-аналар ішке кірмейді. Менің ойымша бүкіл ата-ана білетін ақпарат осы. Қайтар кезде де педиатрлар кешкі сағат 5-тің кезінде бір тексеріп алады баланың температурасын, күні бойы не болғанын хабарлап отырады. Және міндетті түрде жаңалық болса, ата-аналардың, мұғалімдердің чаты бар, сол жерде ақпаратпен бөлісіп отырады. Гүлнұр? Рахмет, Әйгерім. Рахмет. Қалай кішкентай Әдияны балабақшаға апарып, өзінің тәрбиешісіне өткізіп берді. Бірақ енді ары қарай кіруге рұқсат жоқ. Қазіргі жағдайға байланысты еліміздегі әрине ол барлық сақтық шараларын сақтанған дұрыс. Оның үстіне кішкентай балалар. Әрине, Нұр-Сұлтан қаласы білім басқармасының баспасөз хатшысы Алтынай Зарлық қызды студиямызға келіп отыр. Алтынай, айтыңызшы, бұрындары бала ата-аналар топқа дейін кіріп, балаларын тіпті киіндіріп, киімін ауыстырып. Енді әдеттегі дей жұмыс деген кезде бала бақшалар, ата-аналар емін еркін топқа дейін балаларын жетектеп апарып, киімдерін ауыстырып, кіргізіп жібереді. Тіпті кейбір ата-аналар алаңдаушылық білдіріп, жыламай ма деп бақылап, одан кейін көңілдер орнына келгеннен кейін қайтатын. Енді қазір еліміздегі әлемдік пандемия, еліміздегі карантин, төтенше жағдайға байланысты
Нұрсұлтан қаласында төтенше жағдай жарияланғаннан кейін балабақшалар жұмысын тоқтатқан болатын. Араға 2 ай салып, не 18 мамырдан бастап, барлық балабақшалар кезекші топ режимінде жұмыс істей бастады. Енді кезекші топқа тоқтала кетейін, бұл 15 баладан аспайды. Бір топта. Енді жалпы негізгі штаттық режимде жұмыс істегенде бір топта 30 баладан, 25 бала, 20 баладан кем болмайды. Қалыпты жағдайда. 15 баладан егер бала асып кетсе, ол бірнеше топ ашылуы мүмкін. Кезекші 15 баладан. Өйткені балалардың тамақ ішкен кездегі орындары, жатын орындары бір-бірінен кішкене алшақта болу үшін. Жаңа көп жаңағы айтамыз ғой, топырлаған жаңағы көп ненің болмас үшін. Топтастыруға болмайды. Бір топта сонда бұрындары 30 баладан болатын болса, сонда 2 топқа бөлуге мәжбүр. Мәжбүр демейміз, өйткені қазіргі таңда ата-аналар да кішкене мына жағдайды бақылап, кішкене бағдарлап отыр. Қазіргі таңда кешегі мәлімет бойынша бізде жалпы Нұрсұлтан қаласында 55 мыңнан астам бала балабақшаға барады. Қаншасы бар енді қазір? 3300-ден аса бала барып жүр қазір. 18-ден бастап. Ал уақыт жағынан қалай? Мысалға дүкендер сағат 8-ге дейін жұмыс істейтін осы төтенше жағдай кезінде сол сияқты қандай да бір талаптар бар ма? Жоқ, жалпы кезекші талаптар бар. Кезекші топ кімдер үшін деген сұрақ бұл жерде. Ең бірінші жұмыс істейтін және балаларын үйде қалдыруға мүмкіндігі жоқ ата-аналардың балалары үшін ашылып отыр. Одан кейін барып қана басқа ата-аналардың қалауы бойынша. Жұмыс уақыты 7:30-нан 8:30-ға дейін бала қабылданады, кешкі сағат 6-ға дейін жұмыс істейді. Бұрын қалыпты жағдайда 6-дан бастап ары қарай 7:30-ға дейін тағы да бір кезекші топ деген болатын. Ол топ қазір жоқ, тек 6-ға дейін ғана. Алтынай ханым, сонда қазіргі уақытта мысалы жұмыс істемейтін ата-аналар балаларын балабақшаға әзірге апаруға мүмкіндік жоқ? Мүмкіндік жоқ деп айта алмаймыз, егер де қалауы болса апара алады. Апаруға болады? Болады. Қабылдайды. Енді ол балаларға арнайы бір талаптар қойыла ма қабылданған келіп жатқан балаларға? Әрине, ең бірінші қойылатын талап ол баланың денсаулығын анықтайтын анықтама. Ол өзінің учаскелік педиатрынан алынатын справка об эпидокружении деген. Күнделікті температурасы тексеріліп, күнделікті барлық. Міндетті түрде балабақшаға келген кезде топқа кірмей тұрып, медбике дене температурасын өлшейді. Жаңағы өздеріңіз Айгерімнің сюжетінен байқағанда, топқа балабақшаға кірмей, сырттан тәрбиеші қабылдап алады баланы. Иә, шынымен де, Данияр, 2 ай бойы үйде бірнеше балабақшаға баратын отбасылар бар. 2 ай бойы ол балаларды енді қарап, оларға тәрбиешісі болып, мысалы ата-аналар, иә. Қазіргі уақытта енді мына балабақшалардың енді бір топта 15 баладан болса да ашылғаны дұрыс болды, себебі ата-ананың өзінің уақытын дұрыс пайдалануға, жұмысқа баруына енді барлық керек жағдай ғой қазіргі уақытта. Үйде отырған ата-аналар басқаша, жұмыс істеп жүрген ата-аналар басқаша. Балалардың балабақшаға барғаны оларға үлкен көмек. Енді айта кетейін, осы жағдайда мынау еліміздегі жағдай кішкене тұрақталып, ала қаласы деп айтайық. Жоспарда бар, бірінші маусымнан бастап кәдімгі қалыпты жағдайда балабақшалар жұмыс істей бастауы. Бірінші маусымнан бастап. Аз ғана уақыт қалды. Нұрсұлтан қаласы бойынша бұл. Ал енді тәрбиешілер, сонымен қатар педагогтар мәселесі қалай шешіліп жатыр? Өйткені олардан қандай да бір анықтама қағазы талап етілетін шығар? Ол кісілер мынау карантин уақытында 90%-ы ақылы еңбек демалысын алған. Ол кісілерден жаңағы отозвать дейміз ғой, қайтадан жұмысқа шақырылып өз жұмыстарын бастап жатыр. Барлық санитарлық нормалар сақталады. Оларға арнайы тест тапсыру міндеттелді ма? Жоқ, міндеттелген жоқ. Өйткені қалай айтсақ болады, өздерінің учаскелік педиатр дәрігерлерінен жаңағы басқа да тексеру жұмыстарын алды деп айтуға болады. Енді 18-ші мамырдан бүкіл Нұрсұлтан қаласы бойынша бүкіл балабақшалар қабылдана бастады. Мемлекеттік жұмысын бастады. Жекеменшік балабақшаларға да қойылатын талап осы. Иә, жалпы өзіңіз жаңа жоғарыда айтып кеттіңіз, 300-ден астам бізде мектепке дейінгі білім беру. 237 бар екен. 237. Бұл жекеменшік, 94-і мемлекеттік. Барлығына қойылатын талап бірдей, меншік нысанына қарамастан. Жақсы, ендеше бірінші маусымда бізді бір қуантып қойдыңыз. Иә. Мынау енді еліміздегі аурудың көрсеткіші 5%-ан аспаса,
Енді бұл бас санитарлық дәрігердің нұсқаулығымен, біз денсаулық сақтау министрлігінің тікелей нұсқаулығымен жұмыс істейміз. Мен енді бүкіл халықтың күтіп отырғаны қазір, енді барлығы қалыпты жағдайға көшіп, балаларымыз бала бақшасына барып, оқушыларымыз мектепке барып, студенттеріміз өздерінің университеттеріне барып, қалыпты жағдайға тезірек жетсек деген арман бар, тілегіміз бар, бірақ ол үшін әр қайсымыз қазіргі уақыттағы барлық сақтық шараларын сақтап, сол қалыпты жағдайға бірге жетуге тезірек өзіміз еңбек етуіміз керек, өзіміз соған үлкен жауапкершілікпен қарауымыз керек. Әрине, енді бұл осы уақытта, осы кезде ата-аналарға айта кететінім, тіпті қазіргі уақытта жұмыс орнынан анықтама әкелуім керек пе деген сияқты бір қате түсініктер бар. Жұмыс орнынан ешқандай анықтама қажет емес, балаға тек қана. Тіпті бұл анықтама бала үш күннен не болмаса одан да көп уақыт бала бақшада болмай қалса, міндетті түрде әкелуі керек. Бұған ешқандай да қарсылық білдірмей, осы балалардың денсаулығы үшін жасалып жатқан санитарлық барлық шараларды қолдаса деген тілегіміз бар. Негізі Алтынай ханым, бұл жағдай болмаса да, мысалы, қалыпты жағдайда, балалар ауырып қалған жағдайда, ол қайтадан бала бақшаға келетін уақытта міндетті түрде анықтамамен келеді. Сондықтан да бір қатты бір өзгеріске ұшыраған дүние жоқ сияқты. Бір ғана өзгеріс бар, енді топқа дейін алып кіруге болмайды. Иә, жиі қарай кіруге болмайды. Тіпті ол жағын, мысалға бізге қазіргі ата-аналардың несі ғой, жаңағы пікірі бар да. Осы уақытқа дейін жылап баратын балам қазір тіпті маған қарамай тәрбиешісі жүгіріп қуанып барып жатыр деген сияқты. Екі үйде отыру оңай емес қой, балаға да оңай болмаған шығар, бала бақшасы сағынып қалған шығар, апайдың шағын сағынған шығар. Өзіміздің тіпті тәрбиешілеріміз де балаларын көріп қуануда, балаларымыз да біз өзіміздің осындай жұмысымызды бастағанымызға шын айтқанда өте қуаныштымыз. Еліміздегі жағдай тұрақталып, аман есен осылай жаман індеттен құтылайық. Айтқаныңыз келсін. Жақсы, Алтынай, студияға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді маңызды ақпаратпен бөліскеніңізге рахмет. Енді дәл қазір бізге хабарласып үлгерген көрерменіміз, ол кісімен байланыс үзіліп кетіпті. Студияға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Нұр Сұлтан қаласы білім басқармасы баспасөз хатшысы Алтынай Зарлыққызы студиямызда қонақта болды. Ал енді арнамыздан алыстамаңыздар, қымбатты көрермендер. Біз шағын жарнамаға кезекті берейік.